Қыздар, сәлем. Менің арныма қош келдіңіздер. Так, бізге мынандай лента қажет болады, 3 түрлі. Біреуі 22 сантиметрда, екеуі 22 сантиметрда, біреуі кішірек 20 сантиметр. Өлшесек болады, мінекей 20 сантиметр, және екеуі 22 сантиметрдан. Мінекей. Так, зажигалка керек болады. Ұштарын сәл күйдіріп жібереміз. Өйткені қазір тіккен кезінде бізге мешать етеді. Сіздер қалаған түспен істесеңіздер болады. Мектепке мысалы қыздарыңызды дайындасаңыздар, 22 сантиметрімізді алып, екеуін. Так, бірінші біреуін осылай дәл ортасына барамыз да, былай майыстырамыз. Сосын зажигалкамызбен бүйтіп түзулеп сәл. Осындай болады. Және екіншісі 22 сантиметрлікінде дәл ортасынан осылай зажигалкамен істейміз. Және мұнаны да істейміз 20 сантиметрлікті. Енді осы екеуін біз тігіп шығамыз. Ол үшін былай істейміз. Мына екіншісін дәл ортасынан сәл асырамыз. Және екіншісінде сәл қастатырмыздар былай. Және үстінде сәл тігіп шығатын боламыз. Кем алмай, орта жағып алсаңыздар болады. Осылай бір тігіп, сонымен екі көндіріп, барлық жағы тігіледі. Екіншісінде осыған, осылай дәл осылай дайындап аламыз да, тігіп шығамыз. Деу бірдей болу керек. Ауыстырамыз да. Бұны да осылай тігіп шығамыз. Дәл ортасынан. Сосын екеуін тартамыз да. Сосын бұлай орап тастаймыз. Бантикке бұлай үйлестіреміз да. Бантиктің несіне қысатып, сосын мына жерден ортасынан мықтап тұрып, бір инені өткізіп алсаңыздар болады. Инемен тіккенде, әрқашанда жабыстырғаннан гөрі инемен тіккенде қаттырақ болады да. Бұл бантик ешқашанда жыртылып кетпейді, шығып кетпейді да, солай тұратын болады. Бантигіміз дайын. Так, осы жерден түйіп тоқтата салсақ болады. Бантигіміз дайын. Енді біз келесі үшінші негізге кірсек, ол үшін жаңағындай істейміз. Так, енеміз дайындап. Ол үшін біз жаңағылай істейміз тағы да. Тек бұнда біреу ғана, яғни бір рет қана тігіп шығатын боламыз. Бір рет тіктік. Сосын осы жерден осы бірақ бантик болады ғой. Сәл мына жағы үлкен болып кеткен сияқты болып кетті маған. Бұнда ортасынан осылай бір тігіп, бір инені өткізіп алсаңыздар, жақсы болады. Мен негізі инемен тіккенде осылай айдағанмен болды. Бұны да тоқтатамыз да.
Енді бұны біз анау екінші жаңағы тіккен екі бантиктің ортасына біз осылай жабыстырамыз. Ыстық клеймен, не болмаса ыстық клей болмай жатса, бірақ бұл неге ыстық клеймен болмай керек. Ыстық клеймен ортасына өйтіп жабыстырамыз. Егер ыстық клей болмай жатса, инемен тіксеңіздер болады. Және мен қазір стразалар жабыстырамын. Страза жабыстырған кезде шеттеріне ыстық клеймен жабыстыра саламын. Егер момент клей болса, момент клеймен де жабыстыруға болады. Енді бізге мынандай осы лентадан сәл кесіп аламыз. Менікі сәл қалың болып кетті. Сіздер жұқа қылсаңыздар болады. Және бізге заколка, не болмаса артынан аған резинка болады. Резинка да қойсаңыздар болады, заколка қойсаңыздар болады. Так, үшін біз ыстық клейді мен жабыстырып алдым екеуін бір-біріне. Ыстық клей жағып, мына заколкамызды орнатамыз. Ортасына орнатамыз. Енді мынаны клей алған жерін лентамызды осымен орап шығамыз. Так, ошымыз ашамыз. Азына ыстық клейді жабыстырамыз. Ладно, аккуратно істер. Оқырдаған. Есімден қойын. Осымен жеп. Осылай болады. Егер сіздерде страза болмаса, ортасына страза жабыстырмай қойсаңыздар болады. Бірақ мынаны шовын астына қарай жібересіздер. Енді менде страза болғандықтан мен қазір бетіне страза жабыстырамыз. Ана астыңғы жағына жібермейміз. Астыңғы жағында бізде уже заколка тұрады. Осылай. Осындай шығады, және де шет жақтарына кішкене нежный болу үшін кішкене сәл грубо болып кетті, бірақ әдемі. Бантик заколка дейді ғой. Өздеріңіз мына негізде екеулік болғанда, әдемі көрінеді. Сәл енді грубо болып тұр. Спышкасыз қыздарыңыздың шаштарына тағуға болады. Екіншісін жасап, сатсаңыздар да болады. Басқа түстерден істесеңіздер болады. Мынаны сары емес, ақ, сұр түсін жабыстырсаңыздар болады. Егер ұнаса менің арнама жазылып, осы видеоға лайк басыңыздар, менің арнама жазылыңыздар. Тағы да жаңадан видео күтіңіздер. Осындай резинка, бантиктің видеоларын салатын боламын.